Қайырлы күн. ТДК 42 телеарнасында күндізгі жаңалықтар. Студияда Айдана Мәулен қызы. Күні кеше қаралтынның қоры жеткілікті деп жатырған едік. Бүгінгісін министр қысқағамдан басақ, күн ауа баға өскенде бас шайқап қалуы мүмкін деді. Отын тұтыну көлемі мен көмірдің қалыптасқан бағасына қатысты өз тұжырымын ведомство түсіндіре кетті. Соңғы 7 айда 58,1 миллион тонны көмір өндірілді. Оның ішінде энергетикаға 37,3 миллион тонна, коммуналдық тұрмыстық сектор үшін шамамен 2,5 миллион тонна көмір тасып алданды. Ал КТЖ жылыту маусымына кірме жолдар толығымен дайын екенін айтты. Согласно данным плана, оның ішінде 37,3 миллион тонна көмір энергетика саласына жіберілді. Коммуналдық тұрмыстық салаға 2,5 миллион тонна көмір жөнелтілді. Көмір экспорты 15,8 миллион тонна деңгейінде қалды. Разрездегі қазіргі бағаларға тоқталайын. Бүгінгі таңда негізгі жеткізушілерден бастағанда баға 7,1 миллион теңгеден 9,000 теңгеге дейін аралық тұрайды. Шұбаркөл көмір на сегодня. Шұбаркөл көмір 8000 теңге. Өткен жылмен салыстырғанда 900 теңгеге өсім бар. Қарашыра 8,7000 теңге. Майкөбен Вест 7750 теңге. Шұбаркөл премиум 9000 теңге. Көмір өндіруші компаниялар көмірдің негізгі көлемін тауар биржалар арқылы сатады. Бұл тең қол жетімділікті қамтамасыз етуге және делдалдарды алып тастауға мүмкіндік береді. Алдыңғы жылыту маусымдарында қажеттіліктер жоспарына сәйкес жөнелтілгеніне қарамастан, жекелеген өңірлерде коммуналдық тұрмыстық көмір тапшылығы байқалды. Бұған әлеуметтік көмірдің шекаралас және алыс елдерге көлікпен және теміржолмен бақылаусыз шығарылуы да себеп болды. Обычно население ждет холодов. Өткен жылдың соңында үкіметтің қаулысы қабылданды. Көмірді экспорттауға рұқсат тек бұрын мұнымен айналысқандарда ғана бар. Көмір өндірушілерден басқа барлық жаңа субъектілерге шектеу қойылды. Осылайша біз көмірді әкетуге жол бермедік. Оның айтуынша, көмір жеткізуде цифрландыру жұмыстары жүргізілуде. Биржаға делдалдарсыз тікелей өңірлік көмір операторларын жіберу үшін біз көмірді сатуды біртіндеп биржаға шығарамыз, дейді спикер. Аружан Ғайнулла, Эльмира Рахмешова, Нұрлан Шамғонов, ТДК 42 телеарнасы. Балаларымыз қайда оқиды? Осындай сауалды Сәкен мен IT мектептің ата-аналары маусым айынан бері қойып келеді. Күрделі мәселе жаңа оқу жылы басталар шақта өз шешімін таппай отыр. Оқуға санаулы күн қалғанда ата-аналар балаларын қай мектепте оқытарын білмейді ал. Өткен жұмада бір топ ата-ана білім басқармасына барып, мән-жайды анықтап мәселені шешуді талап еткен еді. Араға бір апта салып, олар облыстық әкімдікке әділдік сұрап барды. Ата-аналарды толғандырған сауал жайлы толығырақ арна тілшісі Ажар Хамитованың материалында. Даудың басы Дайрабайдың көк сиыры маусымда басталды. Екі ай бұрын Сәкен мен IT мектепке оқуға түскісі келетін оқушылар арнайы тест тапсырады. Сол сынақтан бастап оқушылардың қай мектепте оқитыны туралы сауалға жауап табылмай келеді. Ата-аналар жаңа оқу жылы қарсаңында балаларын қай мектепке оқытарын білмейді ал. Өткен аптада бір топ ата-ана әділдік іздеп білім басқармасына барғанды. Сол кезде мән-жайды анықтайтын, зерделейтін арнайы комиссия құру туралы ұйғарымға келді. Комиссия үш күннің ішінде мәселені жан-жақты зерттепті. Комиссия құрылған болатын ата-аналар арасында және мемлекеттік орындардың арасында барлығы. Комиссия бүкіл экзамендердегі ішіндегі барлығын тексеріп шыққан болатын. Яғни телефон бар ма жоқ па деген және қателіктері бар мекен деген. Телефондарын біздер қарап шыққанда барлығы оң жағында қойылған, ешкімнің қолында ұстап отырған көрген жоқпыз. Екінші жағдай, тесттің жауаптарының ішінде ең көп жинаған 100 бала, солардың балдары аз болған, солардың үстіне қосылды. Аз жинағандар балдарды үстіне қосылған, бірақ бәрібір сол 100 бала іліккен списке іліккен жоқ. Жыл сайын Сәкен мен IT мектепке оқушыларды қабылдау үшін арнайы тендер ұйымдастырылады. Бұрындары мемлекеттік тапсырысты дарын мекемесі ұтып келген. Екі жыл көлемінде өзге мекемелер жеңіске жетіпті. Алайда өткен жылы ұтқан компания дарынмен бірлесіп емтихан ұйымдастырылған. Биыл недвижимость сети немесе абырой компаниясы тендерді ұтыпты. Мектеп әкімшілігі сынақта академиялық адалдық болмады дегенді айтады. Мердігер компания емтихан қарсаңында сынақ тапсыратын орынды үш мәрте өзгерткен. Бұл күрделі мәселеде үш тарап бар. Бірінші емтиханды естімегендер, енді бірі тесттен құлағандар болса, соңғысы емтиханды үздік тапсырғандар.
Прошло более 3 дней. 3 күннен көп уақыт өтті. Ешкім жауап бермеді. Біздер білім басқармасынан сұрасақ, олар басшымыз іссапарда дейді. Біздер жауап бере алмаймыз деген уәждерін айтады. Олар балалар қайта тапсыру керек дегенді көксейді. Алайда Қазақстан Республикасы балалар құқықтары туралы заңының 5-ші бабы, 8-ші тармағына сәйкес баланың өмірі мен оның денсаулығына, психикалық дамуына қандай да бір зиян тигізетін эксперимент жасауға болмайды. Балалар уайымдап жүр. Ертең уайымдап жүрген балалардың біреуі суицидке немесе басқа қадамға барса кім жауап береді? Шенеуніктер үнсіз отыр. Балалары сынақтан сүрінбей өткен бір топ атана облыстық әкімдікке аймақ басшысының орынбасарының қабылдауына жазылыпты. Алайда әкімнің орынбасары іссапарға кетуге байланысты тұрғындарды қабылдамады. Қабылдау залында тек білім басқармасы басшысының орынбасары болды. Ата-аналар білім басқармасының жауабын білеміз деп басшы орынбасарына сұрақ қоюдан бас тартты. Оқиғаның мән-жайын анықтау үшін білім басқармасынан сұрадық. Алайда мемлекеттік мекеме сот болып жатыр. Үшінші тарап араласпауы керек деп қысқа қайырды. Қос мектепке тапсырған балалардың мәселесі әлі де өз шешімін таппай отыр. Оқуға санаулы күн қалғанда 700-ге жуық баланың қай мектепте оқитыны әзірге белгісіз. Ажар Хамитова, Азат Сәрсекеев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Ақжол демократиялық партиясы өңірлік филиалының ұйымдастыруымен Ақжол Junior Cup 2024 Батыс Қазақстан облысының пікірсайыс турнирі өз мәресіне жетті. 30-дан аса команданың ішінен суырылып, оза шапқан мәңгілік ел тобы республикалық кезеңге жолдама алды. Бұл Қазақстанның Ақжол демократиялық партиясының облыстық филиалы мен жастар ұйымы ұйымдастыруымен өткізілген алғашқы пікірсайыс. Оған 30-дан аса командада өзіндік ойлары бар, 100-ден аса белсенді жас қатысты. Еліміздің дамуына қатысты өзіндік ойы бар озы шапқан мәңгілік ел мүшелері Айымбек Сарымсақов және Арнұр Мақсотов жеңімпаз атанып, қаржылай 80 мың теңгенің жүлдесін ұтып алды. Көптеген жастарға қатысты, елге қатысты проблемаларға жаңағы біз өз ойымызды айттық. Бұл жастардың осылай деп шыңдала беруіне үлкен жақсы әсер етеді. Сондықтан біздер осылай турнирлерді көп болғанын қалаймыз. Бұл үлкен жастарға деген үлкен бастама. Жайық жастары арасында пікірсайыстың облыстық кезеңі қаламыздағы жоғарғы оқу орындарының бірінде өтті. Республикалық бәсеке алдағы күз айында жоспарланып отыр. Төрешілер сен тұр мен атайын деген жалынды жастардың ішінен үздікті анықтау қиынға соқты дейді. Іріктеу өте жақсы деңгейде өтті. Енді көтерілген ең басты мәселенің бірі бүгінгі күннің ол жастардың үнінің жаңағы естілмеуі, немесе жастар үніне қарсы жауаптардың аз болуы. Сосын айтылған идеялар ең жақсысы, ол жастарды естігеннен кейін жастарға қандай мотивация беруі, немесе жастардың қандай деңгейге жете алатын мүмкіншіліктерінің бар екенін көрсете алды жастар. 16 фракцияның ішінен үздік 3 фракция анықталды. Екінші орын қайырымды қала тұрғындары, ал үшінші орын бұйырғанға бұйырды. Осы жеңімпаздар тағы бір мәрте өздері бақсын асып, үздігі республикалық кезеңге облыс намысын қорғайды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысының әкімі Нариман Төреғалиев жұмыс сапарымен Тасқала ауданында болды. Өңір басшысы алдымен Ақтаудағы ауыл ішілік жолды күрделі жөндеу жұмыстарына зер салды. Құрылысы жүргізіп жатқан тұрғын үйлер мен бизнес нысандарын аралап көрді. Кейін аудан әкімінің есеп беру жиынында қатысып, аймақта атқарылған жұмыстарға қанықты. Тақырыпты тілші тарқатады. Алдымен аудан әкімі Талғат Шакиров осы кезге дейін атқарылған жұмыстар жөнінде баяндамасын оқыды. Ауданда ауыл шаруашылығы саласы қарқынды дамуда. Ауыл аманаты бағдарламасы арқылы сүт өнімдерін өндіруге күш салынған. Қазіргі таңда ауыл шаруашылығы өндірістік кооперативін құру бағытында жобалар қолға алыныпты. Тасқала ауданында бекітілген лимитке сәйкес 24-ші жылы ауыл аманаты жобасы аясында жалпы құны 348,880,000 теңге құрайтын 41 жобаны жүзеге асыруда жоспарлануда. Қазіргі таңда аудан бойынша Ақжайық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация акционерлік қоғамы ұсынған мәліметке сәйкес жыл басынан жалпы 169,200,000 теңге 24 өтінім қабылданып, солардың 5-еуі қарастырылды. Тасқалада мал азығын жинау жұмыстары жүріп жатыр. Егістік аймақта көп жылдық шөптерді егу қолға алынған. Сәйкесінше төрт түлік саны көбейген. Мал шаруашылығы ағымдағы жылдың 1-ші тамыз жағдайына статистикалық мәліметке сәйкес ірі қара мал саны 46,266 бас. Қой 103,841 бас, жылқы 18,449 бас, ешкі 6,575 бас, құс 20,430 бас осы ауданда құрайды.
Есепті кездесуден соң аймақ башысы аудан тұрғындарын толғандырған сауалдары бойынша жеке қабылдауын өткізді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Елімізде қан ауруына шалдыққан тұрғындарға донор қажет. Мәселен, Атырау облысында есепте тұрған 10 адам сүйек кемігінің дін жасушалары трансплантациясына мұқтаж. Облыстық қан орталығы мамандарының айтуынша 18-45 жас аралығындағы азаматтар 9 миллилитр қан тапсырып, генетикалық сәйкестікті тексерте алады. Донор болу үшін тағы қандай талаптар қойылған? Толығырақ келесі сюжетте. Атыраулық 10 азамат сүйек кемігінің дін жасушалары трансплантациясына мұқтаж. Бұл туралы облыстық қан орталығының мамандары айтты. Өкінішке қарай елде қан ауруларына шалдыққан адам саны 300-ге жеткен. Оның 180-і ересек болса, қалғаны бала. Мамандардың айтуынша, сүйек кемігінің дін жасушаларын трансплантациялау лейкемия, лимфа жүйесінің зақымдануы, нейробластома, сондай-ақ апластикалық анемия және бірқатар тұқым қуалайтын қаны қаулары сынды түрлі онкогематологиялық аурумен ауыратын науқастарды құтқарудың жалғыз жолы. Сүйек кемігін трансплантау кезінде пациент ағзасына донордың дін жасушалары енгізіледі. ГСК донорына сәйкес келу үшін ол адамның жасы 18-45 жас аралығында, салмағы 50 киледен жоғары болу керек, 100% дені сау адам ғана тапсыра алады. Енді бұда ешқандай қиыншылық жоқ. Жалпы Атырау тұрғыны болса, қан орталығына келіп, 9 миллилитр қан алынады. Қанын Астана қаласына біз жібереміз. Ашля типирование деген бізде проверка болады. Ол дегеніміз жаңағы бес клетка жүйесі бойынша тексеріліс өткізеді. Егер сол бес клетка бойынша генетикалық сәйкесі 100% болатын болса, онда жаңағы адаммен Астана қаласының жаңа научный центр трансфузиология деген жер бар. Сондағы жаңағы дәрігерлер хабарласып, өздері Астана қаласына шақырады. Яғни сүйек кемігі ауруы бар адамға донор болу үшін генетикалық сәйкестік 100% болуы тиіс. Созылмалы аурумен қатерлі ісікпен ауыратындар, жүкті әйелдер донор бола алмайды. Айта кетейік, қазіргі уақытта сүйек кемігі донорларының тізімі жасалатын арнайы ақпараттық платформа бар. Ерікті және тегін негізде трансплантацияны қажет ететін науқастарға көмек көрсетуге және өз жасушаларын беруге дайын сүйек кемігінің әлеуетті донор саны 11 000-ға жеткен. Оның 50-ге жуығы Атырау облысының тұрғыны. Бибігіл Таңатар, Нұрлан Шамгонов, Атырау облысынан арнайы ТДК 42 телеарнасы үшін. Ақтөбе облысында жүк көліктер мен жеңіл көліктердің соқтығысуы 4 адамның өмірін қиды. Екі көлікте шетелдіктер болған. Жол көлік оқиғасы өткен сәрсенбіде Самара-Шымкент халықаралық тас жолында орын алып, 5 оқушы мен 3 ер адам қаза тапты. Мұндай қайғылы оқиға тағы қайталанды. Лада Ларгос жүргізушісі мен жолаушысы оқиға орнында қайтыс болды. Өзге 3 адамды жедел жәрдем алып кеткен. Ресей автокөлігімен Өзбекстан азаматтары келе жатса, ал жүк көлігінің жүргізушісі тәжік болған. Келесі күні адам өліміне әкелген оқиға Мұғалжар ауданында тіркелді. Жеңіл көлік пен жүк көлігі соқтығысып, 2 адамды ажал құшқан. Ембі қаласының маңында болған жол көлік оқиғасы бойынша қылмыстық іс қозғалып, қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізілуде. Жол көлік оқиғасы нәтижесінде жүргізушісі мен оның жолаушысы оқиға орнында қаза тапты. Сонымен қатар жеңіл көліктің 2 жолаушысы мен жүк көліктің жүргізушісі әртүрлі дене жарақаттарымен ауруханаға жеткізілді. Маңғыстаудағы Жаңаөзен қаласында Қазақ газ өңдеу зауыты жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры жемқорлыққа күдікті деп қамауға алынды. Маңғыстау облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет аталмыш кәсіпорын директорына қатысты сотқа дейінгі тергеу жүргізуде. Ол аукцион өткізбестен заңсыз сату арқылы кәсіпорынның мүлкін аса ірі мөлшерде жымқырды деп айыпталып отыр. Залал соммасы 65 миллион теңгеден асады. Соттың санкциясымен күдікті қамауға алынды. Тергеу жалғасуда. Қылмыстық процестік кодекстің 201 бабына сәйкес өзге ақпарат жария етуге жатпайды. Оралда мопед пен жеңіл көлік соқтығысып, бір адам зардап шекті. Жол апатының видеосы әлеуметтік желіде тарады. Облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметінен мәлім еткендей, жол апаты түнгі уақытта Құрманғазы көшесінде болған. Оқиға салдарынан жарақат алған мопед жүргізушісі ауруханаға жеткізілді. Апатты жайттың себептері мен мән-жайы анықталуда. Ағымдағы жылдың 22 тамыз күні сағат 23:20 шамасында Құрманғазы көшесі бойында Шкода маркалы автокөлігі мен мопед соқтығысты. Жол көлік оқиғасы салдарынан мопед жүргізушісі ауруханаға жеткізілді. Оқиғаның себептері мен мән-жайлары анықталуда. Маңғыстаудағы көк шығанақ деп аталатын теңіз жағалауы қоқысқа толы. Өңірге белгілі видеограф, табиғат жанашыры Абайжан Спаев демалушылардың ластап кеткен жерінен видеоролик түсіріп әлеуметтік желіге жүктеген. Нәтижесі қызу талқыға түсіп, қоғамдық резонанс тудырды.
Енді аталған орында полиция қызметкерлері кезекшілік жүргізіп, қоқыс тастағандарға айыппұл салуы мүмкін. Бұл туралы Түпқараған ауданы әкімдігінің өкілі мәлім етті. Аталған жер суға түсуге рұқсат етілмеген аймаққа жатады. Тұрғындар мен қонақтар үшін Сайын Шапағатов әкімдігі аймақтың кіреберісіне билборд орналастырған. Сондай-ақ жағалау коммуналдық жағажай болмағандықтан тазалығын күтіп ұстауға арнайы қаражат қарастырылмаған екен. Соңғы факттерге сәйкес бізде облыс аумағындағы демалушылар келіп, демалып, артынан қоқыстарын тастап кету фактілері анықталды. Сонымен біз Сайын Шапағатов әкімінің аппараты мемлекеттік мекемесінің атынан мердігер мекемелермен бірігіп, қоқыстарын тазалау жұмыстарын жүргіздік. Дегенмен де оған мемлекеттің тарапынан қандай да бір қаражат бөлініп, оларды тазалауға жағдай қарастырылмаған. Сондықтан біз ол теңіз жағалауына Сайын Шапағатов ауылы жақын болғандықтан біз инвестирамыз. Сонымен қатар осы қоқыс төгу мәселесі бойынша аудандық полиция бөлімімен кезекшіліктер ұйымдастырылып, егер де қоқыс төккен жағдайда айыппұл салатындығын ескертіледі. Орал қаласына қарасты Круглозерное кентінде 14 тамыз күні кешкісін тұрғын үй өртенді. Жалғыз баспанасынан айырылған 11 жан қазір жалын шарпыған тамның ас бөлмесінде күнелтуде. Санаулы күннен соң сабақ басталғанда балалар қайтпек. Мәнжайда Рожан Хайнола баяндайды. Редакциямызға Орал қаласының Круглозерное кентінен баспанасы өртке оранып, түтін иісі тұншыққан тұрғын хат жолдаған болатын. Жағдайды естіп жолға аттандық. Юсуповтар үйіне шаңқай түсті жеттік. Круглозерное кентінің тұрғындары Юсуповтар әулетінің қазіргі күйі осы. 14 тамыз күнгі үй өртінен соң тұруға жарамды тек ас үй бөлмесі. 9 баласы мен соның ішінде 6 айлық кішкентай нәрестемен, яғни ойлаңызша, қолқан алатын иісті осы үйді паналап отыр. Оқиға орнында әкімдік келген, көрген барлығына хабардар. Бірақ та араға қанша күн өтсе де адам қарасы көрінбейді. Мәселені білмекке біз де келдік. Сағат кешкі жетілер шамасында дәл осы бөлмеде тоқ көзінен ақау шығып, артта алапат өртке айналған. Бұл кезде үйесі балаларымен сыртта болған. Ал әйелі денсаулығына байланысты көршілге ем алуға кеткен. Келіп қарасам, ол жерде жерде қатып қалған болып естіген екен. Сосын бұл жаққа кірмедім, бірден жаңа балдардың бәрін сыртқа шығаруға соны естідім, сыртқа шығарды. Сосын бәрі шығарып қайтып келгенде өзі мына комнатаны түгел жанып жатыр. Оны өшіру мүмкін емес. Содан мына терезеден шығып оттар шығып кеткенде көршілердің бәрі келіп көмекке келді. Оған шейін мына біршама жерге дейін жарып кеттім заттарға деп. Потому что мына жерде розетка тоқ тұрды. 9 баланың алды медициналық колледж студенті, ал кішісі шақалақ. Енді бірі туғаннан ерекше бала. Осыған дейін көп болып, көркемнің еміне қаражат жинаған едік. Қазірде шаңырағы өртке оранған отбасы сізбен біздің көмегімізге мұқтаж. Қазіргі уақытта енді бізге баспанаға қажет барлық жағынан. Балдардың киімдері де өртеніп кетті. Балдардың киімінде әлі алып үлгерген жоқпыз. Оқулық құралдары да өртеніп кетті. Мектепке осы ауылдағы мектепке барады ғой? Осы ауылда мектепке барады. Көркемдіктің бәрі де өртеніп кетті. Тұрғын үй кезегінде жалпы тұрсыздар ма? Тұрғын үй кезегінде 2016 жыл мүгедектік баламен тұрған 2016-дан бастап. Отбасының жалғыз асыраушысы аяқтан алған жарақатынан соң жұмысқа жарамай қалған. Оған қоса күздің ауылы алыс емес. Бала мектепке баруы тиіс. Кент әкімдігіне қарасты екі ауылдың бірінде болсын бос баспана табылмағаны ма? Әкімнен сұрадық. Енді қазір енді өздеріңіз көргендей бұл үйдің ұлтпас салған жағы, сонымен қатар бер жақтарының барлығы да жарамсыз тұруға иіс бар. Енді барлығы бір. Жарамсыз деп отырсыз, енді қандай әрекет жасауға болады? Енді оны бұзған жағдайда да ертең барлық көмектер қолымыздан келгенше барлығын көмектесеміз. Құрылыс материалдарымен болса да, терезелермен болса да ертең қаржылай көмек көрсетілгенімізді айта алмаймыз. Енді қолымыздан келгенше спонсорлар қарастырып, барлық қолдан келген көмектердің барлығын істейтін боламыз. Көп түкірсе көл демекші, құрметті көзі қарақты көрермен. Көмек қолын созамын десеңіз, экранда көрсетілген банкшоты мен телефон нөмірі арқылы байланыса аласыз. Балалар баспаналы болсын. Аружан Ғайнолла, ТДК 42 арнасы үшін Круглозерное кентінен. Қадірменді телекөрермен, апта ішінде болған маңызды оқиғалар мен өзекті мәселелер жексенбі күні апталық ақпараттық сараптамалық бағдарламасында көрініс табады. Мендегі бар ақпар осы, эфирде амандықта жүздескенше.